Мына 6 жылдан бери ар қазағым бай болсын деп ауыл шаруашылығына өзінің бір үлкен үлесін қосып жүрген Алмасбек Сайлаубек ағамыздың үстінен іс қозғап, бірнеше іс қозғап, қазіргі таңда соңғы сөзін айтқызып, абақтыға қамапты. Енді бұл Алмасбек Сайлаубек ағамыздың үкіметке қарсы шыққаны, үкіметтің ішіндегі үкіметті құрап тұрған олигархтарға қарсы шыққанының арқасында абақтыға қамалып отыр. Сол секілді уақыт заманында осыдан 15 жыл бұрын, 20 жыл бұрын дәл осылай Мұхтар Әбіләзовтің де мойнына осындай жаланы жауып, қамап, ақыр соңында елден қашып құтылған жайы бар тұғын, бірақ Мұхтар Әбіләзовті қаншама қаражатты ұрлады деп қаралағандардың ішінде Сайлаубек Алмасбектің өзі де болатын. Енді біз қазақтың көріп отырғаны, күллі қазақтың көріп отырғаны, бұл үкіметке жақындап кетсең, е, жаласы жұғады, не қарасы күйе, қара күйесі жұғады. Әділ адам бұл үкіметпен және сол үкіметті құрап отырған жемқор олигархтармен қазақты байыта алмайды. Е, қамаласың, е, қашып құтыласың, е, өліп құтыласың. Себебі қазіргі таңда құрметті қазақ елі, қазағыма қызмет етемін деген әрбір қазақтың баласын бұл үкімет көзін жояды. Сол себептен Алмасбек Сайлаубек ағамыз да қазақ үшін мынау жемқор олигархтардан құралған үкіметтің құрбаны болайын деп отыр. Әр қазағым бай болсын дей отыра. Енді еркек тоқты құрбандыққа, құрбандық деген сөзі бар Алмасбек ағаның өзінің. Сол себептен ал енді ауыл шаруашылығын көтергісі келетін және сол Алмасбектің арқасынан еріп жүрген күллі еркек тоқтылар, құрбандыққа бастарыңызды тігіңіздер. Ауылым, елім, жерім, әр қазағым бай болсын деген Алмасбек ағаға қолдау білдіріңіздер. Біздің үкімет солай, жақындап кетсең жаласы, жолап кетсең бәлесі жұғып, қаралап, олардың қателігін айтуға болмайды, солардың ішкен арығынан суды сен де ішуің керек. Сонда ғана ол елде өнесің, өсесің. Олардың жеп отқан асымен бірдей ас жемесең, сен қылмыскерсің, сен ұрысың, сен қарысың. Енді қолдарыңызбен Алмасбек ағаны ел жанашыры қылдыңыздар. Енді өз қолдарыңызбен Алмасбек ағаны мына олигарх құзғындардан құтқарыңыздар, құрметті қазақ елінің азаматтары. Ақтөбеде қаралы хабар келіп жетті. Тікұшақ оқу жаттығуда құлап, салдарынан қарулы күштердің офицер майор қайтыс болыпты. Отбасына қайғыра көңіл айтамыз. Осы қайғылы оқиғаға байланысты менің бір өзімнің көз қарасым бар еді. Түрк мемлекетінде осындай жағдайлардан жаңдай қайтыс болған сондай әскери қызметшілерге олар шаһид жаңдай статусын береді. Бұл дегеніміз не? Мысалы, қызмет атқару барысында енді әскери қызмет ол атам заманынан сондай қауіпті, сондай қателікті кешірмейтін сондай күрделі қызметтердің, салалардың бірі. Сондықтан сондай кісілерге бізде Қазақстан мемлекеті сондай статус беріп, ол статусқа не кіреді? Отбасына елінше көмек, максимально жаңадай балаларын оқуға түсірген кезде льгота, былайша айтқан кезде бүкіл жерде зеленый ол кісілерге. Ондай кісінің ұлдары, ұрпағы, отбасы Қазақстан елінде зеленый болса екен деймін да мен. Больницаға тегін, медицина жағы тегін, оқу жағы тегін, сондай бір дәреже берсек екен деймін мен де. Себебі ол қызметке бара жатқан кезде, ондай күрделі жаңа рискованный қызметке бара жатқан кезде ол адам білу керек, что осындай жағдай болса менің артындағы отбасым аш қалмайтынына, далада қалмайтынына.
Сондықтан сондай бір менің республикасы, Қазақстан республикасына сондай бір ұсынысым бар. Сіздер қолдайды деген үміттемін халық боп. Ассаламу алейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз қалай? Қасқыр мінез қазағым-ай. Масқара. Анау баян жаста бала өлген дей ма? Масқара ғой, ә? Өлімнен құтылмайтын болдық қой, ә? Қайда барсаң өлім айтпайды. Бұл не болады бұл енді? Қашан бұл тақтаймыз, қашан бұл ұйымшылдық болады бізде? Әйтеуір біреу жыласа, соны да қанса тапит етіп түсіріп, көміп тастау керек әйтеуір. Масқара ғой, ә? Йо-май. Бір күн бір таңертең тұрып қарақпасаң, оянықпасаң, президент болып тұрсаң Қазақстан республикасының. Йо-май, мен түгел тазылайтын. Түгел. Басынан бастап, аяғына шейін тазылап. Түгел. Да қанса тазылап. Орнынан бәрін алып. Шын қазаққа жаны ашитын, шын қазақ деп жүрегі соғып тұрған адамдардың бәрін жұмысқа жинайтын. Армандап қойын деген кішкене болса да. Ал бір мақала ғой, жындың сандырағы келеді деп. Қазақстан республикасының президенті болып кетсең ба? Йо-май. Ойландыршы өзің. Түгел тазылайтын емес шыны керек қой. Түгел. Түгел басынан бастап, түгел аяғына шейін тазылайтын. Түгел орнынан алатын алып. Түк еңбегі сіңіп жатқан жоқ қой бізге. Түк еңбегі. Не болып жатыр? Өлімде көп болып жатыр. Жетім жесірлердің бәрі жылап жүр әйтеуір. Бәрі квартирада жүр. Жетпейді айландырған бір 80 мың, 150 мың сондай айлық төлейді. Кімге жетеді бұл? Қоналан қол жоқшылық қазақ қарапайым халықты өлтіретін бұл. Әйтеуір Алла тағалам өлім жазадан сақтасын енді. Бәле ғой мынау. Естігім келмей кетеді ғой. Көргім келмей кетеді. Жылап жатқан халық айтыр. Өте қиын болып жатыр. Бұл қазір бүйтіп тұр енді, құдай қаласа бір 4-5 жылда не болады? Күніміз не болады? Жағдайымыз не болады? Қалай хабар өмір сүреміз? Осындайдардың бәрін ана блогерлер қумай, жүзім жемей, шоколад жемей, осындайдардың бәрін қолға алса, жүр ғой небір блогерлер. Дұрыс па? Солардың бәрі осындайдың қолға алса, бәрі болады ғой. Көрсетіп елге, халыққа көрсетіп, айтып,